Саламатсыздар ма, қалдарыңыз қалай? Бүгін сіздерге мына Teletaab приложениесі арқылы Kiwi кошелекті толтыратын боламыз ақшаға, яғни рубльге толтырамыз. Оның үшін сіздің балансыңызда ақша болу керек. Қазір кіреміз Teletaab-ға. Мына жерде пароль төлейміз. Печатка болса, печатын басасыздар. Енді мына жеке кабинет ашылады. И менің балансымда қазір не 1055 теңге бар. Қазір енді осы ақшаны біз Kiwi кошелекке аударатын боламыз. Оның үшін Finansi деген басамыз мына жерде. Мен көрсетейін мен. Біз Finansi деген басамыз. Содан кейін бар мына жерде қазір. Міне, кошельки деп тұр мына жерде көрсетейін мен. Осын басамыз. И сосын мына жерде Kiwi кошелектен рубль. Осыған аударатын боламыз ақшаны. Осын басамыз. И мына жерде мен менің телефон нөмірім тұрады. И осы нөмірдегі ішіндегі баланстан мына жерге Kiwi-ге тіркелген телефон нөмірді жазамыз қазір. Мен Kiwi кошелек ашылған телефон нөмірді жаздым. Енді мына жерге сумманы жазамыз. Қанша теңге аудару керек ол жаққа? Мен қазір 1000 теңге аударам. И міне 1000 теңге кетеді сол жаққа. Бұл жерде өкініштісі комиссия көрсетпейді қанша сөйтін. Сонысы бар. Болды енді ары қарай тексеріп аламыз нөмірді. Барлығы дұрыс. Енді мына пополнить на 1000 теңге, 1000 теңге дегенді басамыз. Басамыз. Ақша алыну керек сразу. Телефонға код келеді қазір. Сол кодты жазамыз. Мен код келді. Кодты тердік. Ойланып жатыр, ол міне кетті уже. Міне көрдіңіздер ме? Осы счетқа кетті қазір ақшамыз. Міне мына нөмірден. Міне Teletaab-дан квитанция келді. Міне барлығы успешно кетті. Енді Kiwi кошелекті тексереміз. Kiwi кошелекке кіреміз. Уже маған келіп түсті ақша. Авторизация жасаймыз. И міне маған уже келді. Міне менің шотыма 154 рубль келіп түсті. Қазір историяны көрсетейін. История деген басамын басындағы. И мына жерде бізде уже міне келген уақыт міне. 17 январ 154 рубль келіп түсті. Бұл осылай оңай толтырсаңыздар болады кошелектеріңізді. Teletaab-мен. Ұнаған болса видеоға лайк басыңыздар, достарыңызбен бөлісіңіздер. Сұрақтар туындап жатса комментарға жазып кетіңіздер. Сау болыңыздар.